Биліктің бір бұтағын жел шайқаса, келесі бұтағы да теңселіп сала беретіні бар. Парламент жасақтала сала үкіметте ауыс түйіс басталып кетті. Саяси ахуалдың тамырын ұстап отырған сарапшылар обаста Кәрім Мәсімов төңірегінде бәстіккен еді. Бірақ ел тарихында ең ұзақ отырған премьер осы жолда министрлер кабинетінің кілтін қалтасында сақтап қалды. Мәжіліс үкіметке сенім білдірді. Үкімет басшысы қызметінде қалғанмен командасы қайта құрылды. Министрлер мен әкімдердің біразы ат алмастырды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығына сәйкес еліміздің бірқатар министрлігі қайта құрылып, кейбір ведомстволар өкілеттігі алмасты. Мысалы, Қазақстан Республикасының байланыс және ақпарат министрлігі таратылды. Оның қарамағындағы байланыс ақпараттандыру, мемлекеттік қызметтерді автоматтандыруды бақылау және халыққа қызмет көрсету орталықтарының қызметін үйлестіру функциялары көлік және коммуникациялар министрлігіне өтті. Ал ақпарат, мұрағат ісі және құжаттама саласы мәдениет министрлігіне берілді. Осылайша бұрынғыдай мәдениет және ақпарат министрлігі қайта құрылды. Ал туризм және спорт министрлігі туристік қызмет саласындағы өкілеттілігін индустрия және жаңа технологиялар министрлігіне бере отырып, спорт және дене шынықтыру істері агенттігі болып ұйымдастырылды. Құрылымдық өзгерістерді айттық, енді кадрлық ауыс түйістерді тарқатсақ, кім қайда барды? Әуесбайдың қанатынан біліңіздер. Қайрат Келімбетов экономикалық даму және сауда министрі қызметінен кетіп, премьер-министрдің орынбасарлығына тағайындалды. Келімбетовтің орнына экономикалық даму және сауда министрлігін бұған дейін Павлодар облысының әкімі болған Бақытжан Сағынтаев басқаратын болды. Тиісінше Павлодар облысы әкімі қызметіне академик ғалым Ерлан Арын кірісті. Премьер-министрдің орынбасарлары да ауысты. Бұдан былай Қарағанды облысы әкімі болған Серік Ахметов Самұрық-Қазынаның басшылығына кеткен Өмірзақ Шөкеевтің орнына бірінші орынбасар болып тағайындалды. Қарағанды облысын бұрынғы көлік және коммуникация министрі Әбілғазы Құсайынов басқаратын болды. Көпшілікке тосыннан көрінген ауыс түйістің бірі экономикалық және сыбайлас жемқорлық қылмыстарына қарсы күрес агенттігіне қатысты. Соңғы 4 жылда еліміздің бас қаржы полицейі болған Қайрат Пернешұлы ендігіде Ақмола облысының әкімі лауазымында жаңа қырынан танылмақ. Ал агенттік төрағалығын бұған дейін әділет министрі болып келген Рашид Түсіпбеков атқаратын болды. Рашид Түсіпбековтің орнына әділет министрі болып Берік Имашев тағайындалды. 52 жастағы Имашев бұған дейін парламент сенатының конституциялық заңнама, сот жүйесі және құқық қорғау органдары комитетін басқарған. Жаңа жасақталған мәжіліске кеткен Нұрғали Әшімнің орнына қоршаған ортаны қорғау министрі болып 42 жастағы Нұрлан Қаппаров тағайындалды. Ал Астықты өңір Қостанай облысын бұдан былай Нұралы Сәдуақасов басқаратын болды. Сәдуақасов республика халқына таңсық есім болғанмен облыс жұртшылығына кең танымал. 48 жастағы Нұралы Сәдуақасов мұның алдында осы облыстың әкім орынбасары лауазымында болып келген. Мамандығы агроном, жаңа әкім, әр жылдары Қостанай облысы әкімі аппаратының жетекшісі, екі ауданның әкімі де болған. Бұрынғы әкім Сергей Кулагин болса, мәжіліске қызмет ауыстырды. Мәжілістің вице-спикері болып парламентке кеткен Бақтықожа Ізмұхамбетовтың орнына Батыс Қазақстан облысы әкімі болып Нұрлан Ноғаев тағайындалды. Ноғаев соңғы 5 жыл бойына Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары болып келген. 44 жастағы жаңа әкім мұнай саласының маманы, әр жылдары Қазмұнайгаздың атқарушы директоры, энергетика және минералды ресурстар министрлігінің департамент директоры де болды. Президент әкімшілігінде де ауыс түйістер. Жоғары сот кеңесінің төрағасы қызметін бұдан былай президент әкімшілігі жетекшісінің орынбасары болған Талғат Донақов атқаратын болды. Тиісінше бұл қызметтен кеткен Оңалсын Жұмабеков парламент мәжілісінің депутаты болып сайланды. Ал президент әкімшілігі жетекшісінің орынбасары бұдан былай 42 жастағы Бақыт Сұлтанов. Бұған дейін ол 2 жыл бойы Қазақстан президентінің көмекшісі қызметін атқарып келді. Жер ресурстарын басқару агенттігінде де жаңа басшы Қадырхан Отаров. Келер жылы 60-қа толатын Отаров ауыл шаруашылығы саласының маманы. Әр жылдары Ақтөбе облысы әкімінің орынбасары, басқарма бастығы, ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары, вице-министр. Соңғы 13 жылдан бері Ақмола облысы әкімінің орынбасары болды. Байланыс және ақпарат министрлігі таратылып, министрліктің бұрынғы басшысы Асқар Жұмағалиев енді көлік және коммуникация министрі лауазымында еңбектенбек. Бұған дейін министрлікті басқарып келген Берік Камалиев қызметтен кетті. Туризм және спорт министрлігі қысқартылған соң министр Талғат Ермегияев те қызметінен босады. Премьер-министрдің орынбасары әрі индустрия және жаңа технологиялар министрі болып келген Әсет Исекешев бұдан былай екі қызметті қатар алып жүрмейтін болды. Елбасы жарлығымен Исекешев вице-премьерлік қызметтен босады, алайда министр лауазымын сақтап қалды.